Ақжайық телеарнасында табанының табы қалған облыстық телерадио комитеттің тұңғыш төрағасы Наурызғали Садықов атындағы дәстүрлі шахмат турнирі биыл да өз жалғасын тапты. Бақ қызметкерлері мен сала ардагерлері арасындағы бәсеке биыл 5-ші рет өткізіліп отыр. Турнирді Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамы, Батыс Қазақстан облыстық филиалы, облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы, шахмат федерациясы бірлесіп ұйымдастырды. Бір кездері осы жұмға басшылық еткен Наурызғали Сыдықовтың өзі де шахматты шебер ойнаған. Бейнекамера мен микрофонды бір мезгіл шахматқа ауыстырғандар тақта таста да өздерінің оңай шалатын жаңғақ емес екендіктерін көрсетті. Бұл 5-ші турнир. Жыл сайын оған қатысушы жастардың қатары көбейіп келеді. Яғни әкеміздің атындағы жарыстың болашағы бар. Оның есімін ұмытпай, ұлықтап келе жатырған Ақжайық телеарнасы басшылығына, ұжымына алғысым шексіз. Мықтылар жеңіске жетсін деп тілеймін. Барлығы 11 шахматшы жарыстың көрігін қыздырды. Жарыстың ережесіне сай қарсыластарын ұтқандар арасынан жеңімпаздар іріктелді. Еңбек ардагері Болат Есқалиев үздік үштікті түйіндесе, жүлделі екінші орынға Ақжайық телеарнасының тілшісі Біржан Кухаев ие болды. Ал жарыс барысында 4,5 ұпай жинаған Теректі жаңалығы қоғамдық саяси газетінің штаттан тыс тілшісі Өтеге Мүбәрәк 5-ші турнирдің бас бәйгесін қанжығасына байлады. Өте жақсы қарсыластар, керемет ойындар, өте жақсы. Жастар көтеріліп келеді. Ойындар өте жақсы. Ойын бастаулары, дебюттары бәрі жақсы. Ойынның ортасы, мидтельшпил, эндшпил бәрін жақсы ойнайды. Жастардікі, болашақ жастардікі. Ұйымдастырушыларға көп рахмет. Өте тамаша жарыс ұйымдастырылған. Бәрі жақсы. Сол рахметімді айтамын. Дәстүрлі турнирдің үздіктері мен жеңімпаздары ұйымдастырушылар мен демеушілер тағайындаған дипломдар мен қаржылай сыйлықтарға ие болды. Ақболат Мұстажабұлы, Алтынбек Тынышқалиев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық жаңалықтары.